өткен жарты жылда елімізде электронды сауда көлемі екі есе артқан яғни бұлтырмен салыстырғанда қазақстандықтар тауарларға интернет арқылы екі есе көп тапсырыс берген бұл туралы баспасөз мәслихатында сауда және интеграция министрі бақыт Султаныф айтты оның сөзінше елу қазақстандық компания alibaba алаңына шыққан көрінеді тағы елу компания жыл соңына дейін аталған платформада жұмыс істеу мүмкіндігіне ие болады деп жоспарланып отыр бұдан бөлек министр ұлттық тауар өткізу жүйесі жайлы да айтып берді тауар бағасын сауда сандарын көбейту арқылы арзандатуды көздейтін жүйені жетілдіру жұмыстары жүріп жатыр деді бақыт Султаныф әзірге мұндай 24 төрт нысан салу жоспарланған объектілердің жаңа құрылатын, құрылатын ә, нақты орындары бойынша біз тиісті өндірушілермен жұмысты жүргіздік анализ бойынша ә, кейбір тавар, тавар бойынша товар өндірілген кезде ә, жоғалтатын жоғалтатын көлемі 30, 30 дан 70%-ке дейін жетеді екен мысалы мына картоп жалпы біз кейбір тауарлардан жаңа мен айтқанда 45 дейін соңғы бағасын төмендетуге мүмкіндік көретін боламыз